Астанаға көне Тараз керуені жетті. Енді 5 күн бойы Елордада Экспо 2017 көрмесі аясындағы Жамбыл облысының мәдени күндері өтеді. Қала қонақтары мен тұрғындары әулиеатаның терең тарихымен танысып, концерттік бағдарламаларын тамашалайды. Әрі ұмыт болған ұлттық ойындарды еске түсіріп, әдет құрып, салт-дәстүрден сусындайды. Жермабешевтелген түйе күймелер атқамынген қазақ батырлар мен хандары көне тарихты көз алдыңызға елесетет. Сән салтанаты жарасқан этнографиялық керуеннің ханшатыр маңындағы алаңға келіп жайғасуы жайдан жай емес. Тап Жамбыл облысының шу өңірінде қазақ хандығының іргесі қаланғандығы тарихтан мәлім. Тараздан Астанаға 20 мамырда бағытталған керуеннің арқадағы ағайынға айрықша тартуы бар. Көне Тараздан 33,000 артефакт табылған. Осының бәрін өшірге алып келіп, бүкіл шетелден келіп атқандарға, Астана қаласының тұрғындарына осыны көрсетіп, бір жағынан тарихты білсін, екінші жағынан шет мемлекеттен келіп атқан туристтарымызға, Астана келген қонақтарға Жамбылды келіп көрсетсін деген насихатпен келіп отырмыз. Ақшаңқай киіздер, ағылған қымыз шұбат, ұлттық киімдегі ағайын қолөнер шеберлерінің көрмесі көздің жауын алады. Өткенге шегін жасап, саяхатта жүргендей сезімге бөлейді. Жамбыл облысы өзге өңірге қарағанда жұртты өзіне қатты елеңдетті. Керуенді қарсы алып тұрып, бір шын мәнінде бір үлкен тарихи оқиғаның куәсі болғандай, үлкен бір фильм көргендей әсерде қалдық. Алдағы күндері қала тұрғындары мен қонақтары Қыжыбек саундтрегін домалағыны, ең жақсы еркек спектакльдерін Алатау фольклорлық ансамблінің концертін Досымжан Таңатаров, Қайрат Нұртас, Индира Расылхан сынды өнер жұлдыздарының әңгештерін тамашалай алады. Сонымен қатар 28-30 шілдеде Қазақстан спорт кешені аумағында Жамбыл облысының ауыл шаруашылық жәрмеңкесі өтеді. Гүлмайра Қуатбай, Азамат Таубаев, қорытынды жаңалықтар.